Абай өңірі діни тарихы терең және ауқымды деп айтуға болады. Қазақ зиялыларының шыққан жері, діни тұлғалар, әртүрлі саладағы қайраткерлер, оның ішінде алас зиялылардың өзі бір төбе, оның аржағында Абай, шәкәрімдер үлкен бір төбе. Абай хакім Алланы тану ілімін жақсы меңгерген, ақиданы жақсы меңгергеннен кейін көбінесе ар іліміне бас сұққан. Шариғатта қанша сенімің дұрыс болып тұрса да, шариғат талапты орындап жүрсең де, адамның ар ұяты, ұжданы, намысы, тазалығы, адалдығы, әділдігі, мейірімділігі деген нәрселері болмаса, ол діннен де қадір болмайды. Абай хакім сенімнен кейін қазаққа ар тазалығы керек екендігі, соны өте жақсы түсінген. Иман енді шариғаттың тілімен алып қарағанда ол сенім. Алланың ғайыпта қалдырған пайғамбары арқылы жеткізген нәрселеріне құлағыңызбен естігеннен кейін жүрегіңізге бекітіп сенім деп айтады. Ал Абай хакім иман деген нәрсені имандылық деп түсіндіреді, адамгершілік деп түсіндіреді. Ол толық адам негізінде түсіндіреді. Алла еш нәрсеге ұқсамайды дейді. Бірақ сен Алланың көркем сипаттарына сен еліктеу керексің дейді. Мейірімділік, қамқорлық, жанашырлық, әділдік, тазалық, осындай сипаттарына. Мүмін болсаң әуелі иманды бол дейді. Иман өзі пендеге ашады жол деп, бір имандылықты осылай керемет баяндап кеткен. Адамзаттың бәрін сүй, бауырым деп, және хақ жол осы деп әділ етті дейді. Міне, қандай керемет сөздер айтқан.